Фармсыздар эфирде жаналықтар аймақтың айшықты оқиғасы біздің арнамызда студияда Алмас Мұсабек. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін білім күні Шахтинск қаласының халқы үшін айтулы мереке жаңа қонысқа көшумен басталды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков тасқыннан үйі қираған 9 отбасына жаңа баспаналарын кілтін табыстады. Қарағандылықтар демалыс күндері Конституция күнінің 20 жылдығымен кеншілер мейрамын қатар атап өтті. Шара барысында облыс әкімі кеншілер мен ел азаматтарын марапаттады. Мереке күндері шаһарымызда бірнеше әлеуметтік нысан қолданысқа берілді. Бүгін білім күні Шахтинск қаласының халқы үшін айтулы мереке жаңа қонысқа көшумен басталды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков тасқыннан үйі қираған 9 отбасына жаңа баспаналарын кілтін табыстап, перзенттеріне планшет сыйлады. Добро пожаловать в наш гости, дорогие, в наш новый дом. По нашей традиции мы встречаем гостей с хлебом, с солью. Орыс халқының салты бойынша тузбен нанды әкімге ауыз тигізіп, үйіне құшақ жая қарсы алған бұл Тюрина әулеті. Өткен ғасырда салынған саман үйі тасқыннан құлап, далада қалған жанұя. Мүгедек баласымен 6 ай сенделген отбасы бүгін өз төсегіме ұйықтайтын болдым деп риза. Тіпті бұрынғыдан үлкен әрі сапалысына қуанады. Нет, мы очень довольны, мы очень благодарны. Сейчас вот к вам приехали. Көктемгі тасқыннан Шахтинсте 71 үй су астына кеткен болатын. Сарапшылар оның тек онына жарамсыз деп, қалғанына күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізген. Тұрғындарды қоныс тойымен құттықтауға келген аймақ басшысы зардап шеккен отбасының балаларын да назардан тыс қалдырмады. Я қоныс подарочкам вашему сыну. Павлуш, идем сюда, бабуша. Давай, ты же у нас учишься, школьник. Да. Вот тебе будет этот. В каком классе учишься, Павлик? Молодец, вот теперь осваивай новые технологии. Потом... Что надо сказать? Павлик, что нужно сказать? Спать. Төлемақы өтеу бойынша әкімдікке Шахтинск қаласының 55 тұрғынынан арыз түсіпті. Атқамінерлер зардап шеккендерге 20 миллион теңге өтемақының бөлінгенін айтады. Оның үстіне гуманитарлық көмекке 15 миллион теңге үлестіріліпті. Жалпы жаңа оқу жылы қарсаңында 9 отбасына жаңа баспананың кілті табысталды. Мейрамгүл Салқынбаева, Гүлназия Мирханова, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сонымен қатар облыс басшысы Шахтинск қаласындағы нөмірі 16-шы мектептің білім күніне арналған салтанатты жиынына қатысты. Білім ордасына жиналған ата-аналар мен оқушылар ұстаздарды айтулы мерекемен құттықтап, арнайы сыйлықтармен келді. Ел тәуелсіздігінің төл құрдасы болып отырған қазақ мектебінде мыңдаған оқушы бар. 4 жылдан бері білім беру технопаркіне ауысқан. Физика, биология, химия пәні кабинеттері арнайы жабдықталған. Білім ордасын өз аралаған аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков оларға 2 миллион теңге көлемінде сыйақы әзірлеп, бірінші сынып оқушыларына елбасы атынан менің Қазақстаным атты кітап табыстады. Аталмыш қомақты сомаға мектеп ұжымы зертхана ашуды жоспарлап отыр. Мектептің табалдырығын аттайтын біздің бүлдіршіндеріміз бар. Оларды құттықтағым келеді. Олардың алдында жаңа өмір, жаңа жол ашылып атыр. Күнде мектепке барып, жаңа білім алатын болып, үлкен, жақсы, патриоттық сезімі мол азаматтар болып өседі деп біз күтудеміз. Қарағандылықтар демалыс күндері Конституция күнінің 20 жылдығымен кеншілер мейрамын қатар атап өтті. Шара барысында облыс әкімі кеншілер мен ел азаматтарын марапаттады. Сонымен қатар жиналған қауымға мерекелік концерттер ұйымдастырылды. Хочется поскорее попасть на шахту, своими глазами увидеть, как добывается уголь. Қала халқы салтанат жиынды тамашалауға орталық саябақтағы алаңға жиналды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Қарағанды жұртшылығын мерекемен құттықтап, еліміздің өркендеуіне үлес қосқан азаматтарды Конституцияның 20 жылдық медалімен марапаттады. Ата заңымыз бізге демократиялық құндылықтарды құрметтеуге, ел бірлігі мен мемлекет қауіпсіздігін сақтауға мүмкіндік береді. Бүгінде егемен елімізде берекелі бірлік, тұрақтылық, татулық бар. Қадірлі қауым, баршаңызды Конституциямыздың 20 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Кенжеғали Үсенов 80-ді алқымдаған ардагер, кенші металлург, жас кезінде елбасының өзімен де бірге қызмет атқарған. Қарағандыға 58 жылдар жолдамамен келіп, өлкеміздің дамуына 56 жыл бойы еселі еңбек етті. Кенжеғали аға да облыс әкімінің қолынан Конституцияның 20 жылдық медалін иеленді.
Конституция мейрамы құтты болсын. Халқымызға жақсылық береке берсін. Ал енді біздің айтып отырған міне конституция праздығы не? Біз мына қаланың не қала жағдайын бәрі көрінікті. Енді біздің енді конституция күні халқымызға жақсылық берсін. Кеншілер күніне орай шаһарымыздың театр актерлары Қарағанды қаласының алғашқы кезеңдерінен көрініс келтіріп, қызықты қойылым қойды. Әншілер ән айтып, жиын соңы ән кешіне ұласты. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ал мереке күндері шаһарымызда бірнеше әлеуметтік нысан қолданысқа берілді. Оның ішінде құрылыс материалдарына арналған граффити жүз сауда үйі де бар. Облыс әкімі нысандарды аралап, жаңа сауда үйлерін жай күйімен де танысты. Облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібек заманауи үлгіде салынған сауда орталығында тұрғындардың талғамына лайықталған тұрмыс жабдықтарын көріп, оң баға берді. Шаруашылық тауарлары тұтынушылардың сұранысына орай қанағаттандырылады. Ішкі сыртқы экономикалық дағдарысқа қарамай сауда үйінің бой көтеруі жұмыс орындарының ашылуына да сеп болмақ. Граффити жүз сауда орталығының құрылысы 2013 жылы басталған. Мұнда 10 мыңға тарта құрал жабдықтар орналасқан. Тауарлар елімізден және Ресей мен Европадан әкелінеді. Сауда үйінде кәсіби мамандар қызмет атқарады. Сауда орталығында әртүрлі көптеген заттар бар. Тұтынушылар мұнда келгенде дизайнерлік тегін кеңес ала алады. Келешекте 30-дан астам мамандарды жұмыспен қамтуды жоспарлап отырмыз. Облыс әкімі сауда орталығынан басқа орталық саябақтағы алаңды және оңтүстік шығыстағы нысандарды аралап көрді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда кеншілер мерекесі кеңінен аталып өтілді. Салтанатты шараға қатысқан облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жиналғандарды атаулы мерекемен құттықтады. Өз кезегінде аймақ басшысы еңбек сіңірген қарт кеншілерді облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапаттады. Айта кетейік, кеншілер құрметіне арналған бұл мереке осымен 68-ші мәрте тойланып отыр. Тамыз айының соңғы күндері қарағандылықтар үшін ерекше мейрам. Себебі кеншілердің кәсіби мерекесімен ұштасып жатыр. Қарағанды өңірі еліміз үшін көмір өндірісінің басты аймағы болып табылатындықтан кеншілерде мыңдаған адамдар еңбек етеді. Осыған орай салтанатты шара кеншілердің мәдениет сарайында аталып өтілді. Мерекелеріңізбен қымбатты қарағандылықтар, сіздерге және сіздердің отбасыларыңызға зор денсаулық, бақыт пен береке тілеймін. Магом трудовая слава первой степени. Награждается Меленков Григорий Александрович. Сондай ақ салтанатты мереке барысында кеніштегі ерен еңбектері үшін бір топ еңбеккерлер облыс әкімінің құрмет грамотасы мен ведомстволық марапаттарға ие болды. Валерий Лавренко кеншілер отбасына шыққан. Оның әкесі мен атасы да бар ғұмырларын кен қазуға арнаған. Валерия Лавренконың өзі 1988 жылы шахтыға жұмысқа тұрады. Содан бері кен қазу кәсібін тастаған емес. Угольная промышленность это стабильность. Көмір өндірісі бұл мен үшін ерекше мамандық. Бұл кәсіпті таңдағаныма еш өкінбеймін. Себебі бұл дәстүр атадан балаға мұра болып қалып келе жатыр. Бұл кеште кеншілердің ешқайсы да ұмыт қалған жоқ. Тіпті ArcelorMittal Теміртау компаниясының бас директоры Виджай Махадеван да кеніш жұмыскерлерін естен шығармай, оларды арнайы құттықтады. Салтанатты шара әдемі әнмен көркем биге ұласты. Меруерт Палкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда кеншілер күніне орай біз қарағандылықтарымыз атты ретро-фестиваль ұйымдастырылды. Мерекелік кеште аймағымыздың көпшілікке белгілі әншілері ән шырқады. Қарағандылық тұрғындар өздерін жастық шағын еске алып, көңілдерін көтерді. Ретро-фестиваль қала әкімшілігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Орындалған әндер де негізінен қарағандылық композиторлардың шығармалары. Жерлес өнерпаздар да бүгінде еліміздің басқа қалаларында өзге мемлекеттерде тұрып жатса да осы мерекеге арнайы келген. Қазіргі өтіп жатқан ретро-концертке қатысушылар біздің Қарағанды қаласының 70-80 жылдары Қазақстан, Арбита, Қарағанды сияқты ресторандарда отырып ойнаған жерлестеріміз. Енді олардың біразы әрине қазір
басқа қалаларға көшіп кетті, тіпті шет мемлекеттерде тұрып жатыр. Бірақ енді сол кездегі әндер, сол кездегі өлеңдер жұртшылықтың көңілінен шығады деп ойлаймыз бүгін. Фестиваль аясында «Әнім саған Қарағанды» байқауы ұйымдастырылды. Онда 20-ға тарта диаспораның өкілдері өз ұлтының және қазақ халқының әндерін орындады. Ал ретро-фестивальде 70-80 жылдары хит болған әндерді Марат Бекіш бастаған әншілер орындады. Сағындырған әндер қала тұрғындарының қызықты естеліктерін еске түсірді. Біз ең бастысы Қарағандыда тұратын халықтардың тату тәтті ынтымақта қуанышты күйде өмір сүруін қалаймыз. Бұл мерекеге ардагерлер, кеншілер, қала халқы жиналып тамашалауда. Біз оған қуаныштымыз. Концертті бағдарлама түннің бір уағына дейін созылып, отшашулар атылды. Қызықты думан би кешімен жалғасты. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қала әкімі Нұрлан Әубәкіров болса, білім күнін 93-ші мектеп гимназиясын оқушыларымен бірге қарсы алды. Облыстағы алдыңғы қатарлы мектепте 1200-ге жоқ бала оқиды. Биылғы оқу жылын алғашқы күні оқушылардың шат күлкісімен басталып кетті. Алғашқы оқу жылының салтанатты рәсімінде мектеп басшылары мен қала әкімі құттықтау сөз сөйлеп, оқушыларға ақ жол тіледі. Игіліктің, білімділіктің, біліктіліктің нарын себетін, жана жайсан ұстаздар, қауымымен және мектеп қабылдарының алғаш атап отырған келешегінен үлкен үміт көтеретін балдырғандармен, оқушылармен жана оқу жылының басында кездесіп отырмын. Айтулы мерекелік шараға қатысуға жолым көзкеніне ризашылығымды да білдіремін. Ағымдағы оқу жылында 190 бала бірінші сыныпқа қабылданды. Талабы таудай балғындардың арманында үлкен. Виктор Каверининнің ұлты орыс. Виктор қазақ елінде тұрып жатқандықтан мемлекеттік тілді меңгеріп, білім алуды өзінің міндеті санайды. Балалар өздерінің білімдерін тақпақ айтып көрсетуге тырысты. Мектепте маған мұғалім сабақ үйретеді. Бар балының тілегі осы білім күн еді. Алға шыққан күн Рауф Еркеевтің бірі еді. Атым Иман Жүсіп. Мен мектепке 4500-ге оқуға келдім. Қолға кітап аламыз, маржан сүзіп табамыз, жарқыратып кеудеме жұлдыз етіп тағамыз. Мен мектепке барамын. Білім ордасы 1966 жылдан бері қызмет атқаруда. Аталмыш гимназия облыстағы алдыңғы қатарлы мектептердің бірі болып есептеледі. Балалар мұнда жаңа технологиямен оқытылады. Жас таланттар республикалық, халықаралық олимпиадаларда да жүлделі орындардан көрініп жүр. Биылғы жылы қала әкімшілігі робот-техникалық сыныпты жабдықтауға 5 миллион теңге бөлді. Одан басқа сыныптар да арнайы құралдармен қамтылған. Мектеп 5 жылдан бері рейтинг бойынша аймағымызда ОБТ-дан бірінші орынды иеленіп келеді. Мектеп табалдырығын 7 сынып ашып атыр бірінші сыныптар. Оның 2-і қазақша, 5-і орысша. Биылғы жылдың ерекшелігі ол біздің менің отаным Қазақстан атты оқулықтар алып атыр біздің президентімізден. Президент өзінің тілегін білдіріп атыр, батасын беріп атыр. Сондықтан да бірінші сабақ сол оқулықпен басталады. Қаламызда биылғы оқу жылында жалпы 60 мыңнан астам оқушы білім алады. Оның 7 мыңға жуығы бірінші сынып табалдырығын аттады. Мамандардың айтуынша, мектептерде жылдан жылға мемлекеттік тілде оқитын оқушылар көбейіп келеді. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы нөмірі 45-ші гимназияда да жаңа оқу жылын алғашқы қоңырау соғылды. 100-ден аса бүлдіршін бірінші сыныпқа қабылданып, білім ордасының алғашқы қоңырау үнін естіді. Мектептің салтанатты рәсіміне тілшіміз Гүлназия Мейірханқызы да қатысып қайтқан болатын. Ақ бантик, қара галстук, ақ фартук, құшақ-құшақ гүл. Балбұл жайнаған бала күлкісі. Білім күннің бұл тек бірең-сараң ерекшеліктері. Үлкен сөмкені арқалай келген оқушылардың бірінің соңғы оқу жылы болса, екіншісінің алғашқы қоңырау. Звенит наш школьный звонок. Колокольным звоном встречает. Все пришедших на мың оқушыға білім нәрін сусындатып отырған гимназияның табалдырығын биыл 120 бала алға шаттады. Ұстазына арнаған гүлдерін құшақтаған бүлдіршіндердің бойларында білімге деген құлшыныс сезіліп ақтыр. Тақпақтарын жатқа айтып, біз тек беске оқимыз деп ұрандатты. Ух, гораздо не усвечу.
Былтырғы ұлттық бірыңғай тестілеуден жалпы 86 балл жинаған нөмірі 45-ші гимназияда 77 ұстаздар қауымы бар. Әр жылы қазақ сыныбына ынталанған бала саны көбейіп отыр дейді. Биыл тіпті өзге ұлт өкілдері де перзенттерін қазақ сыныбына әкелген. Партаға отырған әр балаға мемлекеттік тілді үйретеміз деп сендіреді бастауыш сынып мұғалімдері. 50% қазақ тілін біліп келеді, бірақ 50-тен жартысы қазақ тілін білмей келеді. Сол балаларға тіпті орыстың балалар келіп жатыр сыныпта, 2-3 бала орыстың балалар келді. Сол балаларға қазақ тілін үйретеміз Алла қаласа. Осы балалар 4-ші сыныпта таза қазақ сөйлеп шығады Алла қаласа. Алғашқы қоңыраудың үні бірінші сынып оқушылары үшін маңызды болса, мектепке демалыстан соң сағынышпен оралған түлектер үшін әрине қимастық. Білім ордасындағы 33 оқушыға биыл оқу жылы жауапкершілігі мол әрі еңбекті талап ететін жыл болмақ. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал нөмірі 10-ші мектептің табалдырығын енді аттап жатқан оқушыларды құттықтау үшін оқу ордасына жас көлік инспекторлар келді. Олар жол көлік ережелерімен таныстыра отырып, оқушыларды жолда абай болуға шақырды. Түрлі мектеп оқушыларынан құралған жасақ балаларды сан алуан плакаттармен көз сүйсінтті. Жолда жүру ережелері, бағдаршамдар туралы және жолдағы белгілерді таныстырған жас инспекторлар балаларға өз қауіпсіздіктерін қадағалау, жолда бағдаршам бағдарын бағамдай отырып өту керектігін айтты. Ерекше нұсқаулары мен ақпараттар бар қағаздарды жиналған жұртшылыққа таратты. Жалынды сөздермен балалардың санасына септігін тигізген үгіт насихат тобы одан кейінде өз жұмыстарын жалғастырды. Жол патрульдік қызметкерлермен бірігіп жұмылдырылған жасақ қаламыздағы жолдардың бірінде көлік жүргізушілеріне де нұсқаулары бар кітапшалар таратты. Жолда жүру ережелерін сақтауын сұраймыз. Өйткені көлік апатты көп. Жағдайда балалар сет көлік апатына, сондықтан балаларға жолда абай болуын сұраймыз. Айта кету керек, полиция қызметкерлері мен жас инспекторлар жасағы жүргізген шара «Назар аударыңыз балалар» атты акция аясында өтуде. Іс-шара 10-шы қыркүйекке дейін өткізіледі деп жоспарланып отыр. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтарға, елімізде 1000-ға жуық бауыр қабынуы мен 6000-ға тарта созылмалы ауруға шалдыққан науқас тіркелген. Облыстық салауатты өмір салтын сақтау орталығы стоматологиялық сала мамандарына вирустық гепатиттің алдын алу бойынша семинар өткізді. Денсаулық сақтау саласы мамандарымен өткізілген семинар барысында вирустық гепатит атты індетке шалдыққандарды емдеу және оның алдын алу сияқты істер талқыға салынды. Аталған дертке тосқауыл қою үшін, оны емдеу үшін қолданатын техникалық аппараттар таныстырылды. Сонымен қатар заманауи құрал жабдықтар мен жаңа емдеу тәсілдерінің үздік үлгілері көрсетілді. Аппарат фиброскан, вот он вот такого типа. И здесь вот они как бы вот этим Вирустық гепатитке шалдыққандарда миллион адам деп есептесек, онда соншама адам сол дертке ауру қаупіне ие. Себебі Б және С гепатиттерін тасушылар оны өзгелерге жұқтыра береді. Осы кеселдің алдын алмаған үшін аурулар бауырдың қабынуы сияқты ауыр созылмалы дертке ұшырайды. Өткізіп жатқан семинар сол дерттің алдын алуға бағытталған. Қаламызда республикалық мото шеру бастау алды. Бұл шараны бір топ байкерлер командасы өткізуге ниет танытып отыр. Акция негізінен Қазақ хандығының 550 жылдығына негізделіп өткізілмекші. Басты мақсат жастардың бахадүр батырлар туралы таным өрістерін кеңейтіп, салт дәстүрлері мен әдет ғұрыптарды сақтау. Бұл шеру еліміздің оңтүстік астанасынан бастау алып, енді шығысқа Өскемен, Семей қалаларына бет түземек. Ал қыркүйек айының ортасында Тараз қаласында өтетін мерекеге байланысты мотошеру өз жұмысын аяқтамақ. Сонымен қатар байкерлер ассоциациясының мүшелері балғындарды жаңа оқу жылымен құттықтап, спорт мектебіне Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған туды табыс етті. Бүгін біздің Қазақстан бойынша өткізетін шарамыз Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған, әрі Конституцияның 20 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Барлықтарыңызды білім күнімен құттықтаймын. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.